Баршаңызға сәлем! Біздерде бүгін 15 желтоқсан күн, жаңбыр құйып тұр, нұр құйып тұр деп ойлайық. Бүгін біздің жанұямыз үшін бір ерекше күн болайын деп тұр. Осы шетелде алғаш рет өзіміздің жеке үйіміз, соның сатып алып жатырмыз, Алла бұйыртып, соның кілтін алуға бара жатырмыз. Иә, барлық жаңалықтарды, қалай көшіп қонғандығымызды, барлығын бөлісетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгін кілтті алып қана қойған жоқпыз, сонымен қатар осы үйдегі барлық көрсетілетін нәрселер, техника болсын, барлық жағынан біздерге көрсетіп, түсіндіріліп айтылды, сұрақтарға жауап берілді. Және үйдің ақаулықтары бар жоғын барлығын бірге қарадық. Бізбен бірге үйдің сатушысы Нарбек ханым, оның ұлы және риэлтормен біздер болдық. Осылайша біздер үйімізді бітірдік қарап, өте қызықты. Қандай? Ал сен айтып жатырсың, мен күткенімнен әлдеқайда жақсы болып шықты деп жатырсың. Парковкасы күшті екен. Велопаркі бар екен. Городе. Велотұрақ, велотұрағы үлкен екен, иә, біздер үшін барлығы. Тап таза, жақсы. Иә. Бәрін. Кейбір жерінде ғана аздап ремонт жасау керек, бірақ жайлап жайлап әйтеуір істейміз ғой. Ал, құтты болсын, папа!